Қостанай облысының оңтүстік аудандарында интернет жылдамдығы төмен. Мысалы, Арқалық қаласының мектептері ғаламтор желісімен толық қамтылғанмен сапасы көңіл көншітпейді. Соның салдарынан ұстаздар электронды күнделік толтыруға бір шама уақыт жоғалтады екен, тіпті жер бір пәнді толтыру үшін ұстаздар сағаттап отыратын көрінеді. Сағыныш, енді цифрлық Қазақстан деген бағдарлама бар. Әлде әңгіме кең жолақты интернет туралы ма? Шалғай аудандарға ол неге жетпейді? Біздің енді Тобыл Торғай өңіріндегі тілшіміз осы мәселені зерттеп қайтқан екен, ендеше кезекті сюжетке берейік. Арқалық қаласының аумағында 26 мектеп бар. Соның барлығына интернет желісі тартылған. Алайда оның жылдамдығы мардымсыз. Сол себепті мұғалімдер электронды күнделік толтыруға біршама уақыт рәсуа етеді. Қайта-қайта ошибка деп шыға береді ғой. Сосымыз қамнавит басып отырып, қайта-қайта сол арқылы енгіземіз. Бір класқа сон көп отырып қаламыз, әр балаға мысалы баға қойғанда қайта-қайта жазуға тура келеді кейде. Дұрыс жұмыс істемесе интернет, бір сағаттай отырып қаламыз мысалы, бір сыныптың өзімен. Арқалықтағы Кейкібатыр атындағы нөмірі 4-ші мектеп үздіктердің санатында. Ғимараттың әр қабатында вайфай құрылғысы орнатылған. Соның өзінде де мұндағы интернеттің жылдамдығы баяу. Кейгізде уақыт тапшылығы болып қалады. Үлгірмей қаламыз бір нәрсені көруге. Интернет желісінің жылдамдығы жоғарырақ болғанда жақсы болар еді деп ойлаймын. Бізде бір нүктемізде 4 мегабит секунд деп тұр. Бірақ оны енді хаб арқылы, вайфай роутер арқылы не істеген кезде ол азаят, и оның жылдамдығы 1 мегабитке де толмай қалады шыны керек. Мұндай мәселе бар екендігінен білім басқармасындағылар да, қала басшылары да хабардар. Және мектептерде интернетпен толық қамту жағын жақын арада шешеміз деп отыр. Ол мәселелерді шешеміз. Біз бюджеттік сұранымды бердік. Бүгінгі күні ақша мінекей кеше ғана бізге тағы да облыстық білім басқармасынан қаражат бөлінді. Осыған байланысты біз алдағы уақытта 100%-ға шығамыз. Ал ресми мәліметке сүйенсек, облыс бойынша орта білім ордаларының 91% кең жолақты интернетке ие. Алдағы оқу жылына дейін 100% толық қамтылмақ. Бұл мақсатқа бюджеттен 160 миллион теңге бөлініп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы.